Ақтөбе жоғары политехникалық колледжі мамандығы автокөліктерге техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану мамандығы бойынша квалификациясы техник механик. Мына кәсіптік модуль автомобильдер механизмдерін және жүйелердің құрылымын, бөлшектерін жөндеу және қалпына келтіру. Пән оқытушысы Қанайын Қойшыбай Исламғалиевич. Өтіп жатқан тақырыпқа байланысты мына автомобильдердің жай күйін тексеру әдістері. Мысалға автомобильдің жай күйін қалай тексеру әдістері бар? Оның бірнеше түрлері бар. Көп қолданылған түрлерінің бірі қазіргі кездегі визуалды әдіс дейміз. Былай көзбен көріп қарапайым әдіс. Мына техниканы қабылдар кездегі механик болсын, жүргізуші болсын, мына техниканы бір қарап өткенде қай жері мысалға бұзылуға жақын, қай жері бұзылып тұр, қай жерінде ақау бар екен, көзбен қарап та аңғаруға болады деген сөз, визуалды әдіс деген. Екінші әдісіміз біздің контактілі әдіс. Контактілі әдісіміз адамның организмінің сезімталдығына негізделген әдістің бірі. Бұл жаңағы жүргізушіміз я немесе механигіміз мына әртүрлі детальдарды, бөлшектерді, мына почерневтің корпустарын ұстап қарап, оның жаңағы шама мен температурасының ысуына байланысты мынау жаңағы ішіндегі майы азайған, майлау керек екен, немесе уже албастыру керек екен. Сондай ақ мына қандай да жердің мына қалай генератордың суына сосының соның жаңағы ременьдерін, белдігінің тартылысын саусақпен басып көріп соны анықтауға болады. Мысалға оны тарту керек пе, әлде мық тартылып тұр ма, алмастыру керек пе, солардың мысалға сондай әдіс арқылы қарауға болады. Жалпы әрі қарата жанамалы әдіс дегеніміз бар. Жанамалы әдіс ол жаңағы адамның мына әртүрлі техниканың параметріне былай қолдануға болады. Мәселен мысалға шығып тұрған түтіннің түсіне қарап, иісіне қарап соның шамамен күйін анықтауға болады. Олар мысалға көп жерлерде қазіргі кезде мысалға былай айтқанда әртүрлі электрондық нелер бар, жабдықтар бар. Солардың орнына кезінде қолданылған солар болмаған жағдайда мүмкіншілігінше осылай жанамалы әдісті қолданған. Одан қалды біздің аналитика деген әдіс бар. Аналитикалық әдісіміз біздің осы техникалық күйдің бір параметрін осы бұзылған техниканы, сондай техниканың екіншісі жұмыс жасап тұрған техниканың бір бөлшегімен алмастырып көріп көз жеткізу болады. Соны алмастырып міне осы бөлшектен осы техниканың істемей тұрған немесе оталмай тұрған тағы бір бірдемелер істемей тұрғандан сол ақауларын осылай алмастыру арқылы анықтауға болатын әдістің бірі. Келесі әдіс біздің акустикалық әдіс. Акустикалық әдіс мысалға қандай да бір сол жүргізушінің өзі жөндеуге келіп тұрған техниканы механиктің өзі оталып тұрған двигательдің құлағын тосып қарап әртүрлі тораптарды да оның жаңағы машина жүргізгенде шуылына байланысты, тарсылына байланысты сол бөлшектің тозғанын аңғартады. Ол жол жаңағы артқы белдікте бола ма, мысалға редуктор дейміз, редуктордың ішінің өзінің шуылы бар. Соның несін қалай құлақтың дыбысы менен соның шуылын қарап о мына жер уже реттеу керек екен деп соны аңғартады. Енді осылар келесі әдісіміздің бірі құрамалы әдіс. Құрамалы әдісіміз осы машинаның бөлшектерін алдындағы өтіп кеткен әдістердің бәрін қолдану арқылы құрамалы әдіс деген соған жаңағы біздің сол машинаны көзбен қарап, құлақпен тыңдап, қолмен ұстап көріп тағы да осы қолданылған әдістердің бәрін жаңағы иіскеп көріп дегендей бәрін сондайды қолдану арқылы сонымен жаңағы техникамыздың қандай да бір ақауын реттеуге немесе жөндеуге жіберуге келетін әдістің бірі. Ең соңғы механикалық әдісіміз бұл белгілі бір құралдардың көмегіменен негізделген нәрсе. Соның құрылысына қарай, күрделілігіне қарай қарапайым болып сол қаралады. Ол мысалға бұл
механикалық әдістердің бөлінуінде көбінесе жаңа біздің құрылғыларымыз бар, қолданылатын құрылғыларымыз. Қандай құрылғылар деген кезде, мысалға біздің механикалық құрылғыларға жаңағы пневматикалық құрылғыларымыз бар, гидравликалық құрылғыларымыз бар, электрондық құрылғыларымыз бар. Сол сияқты жаңағы біздің былай құрылғыларға жатқан кезде осы механикалық құрылғылардың өзінің бірі, біздің динаметрлік кілттің өзі осы кілттің құралының өзіне жатады. Мысалға айта кетейік, жаңағы аккумулятордың несін вольтін тексеруге бізге амперметр электрлік құрылғылар бар, соны тексеруге мысалға генератордың жұмыс істеп тұрғанын немесе аккумулятордың өзінің вольтін тексеруге сондай құрылғыларымыз бар. Мысалға электрондық құрылғыларымыз бар. Электрондық құрылғыларға қандай да жатқан деген осы компьютердің диагностикаларымыз бар. Мына менің двигательдің дұрыс жасау жасамауын машинаның артындағы жаңа түтін шығатын жерін қойып соның тексеретін тағы бір электрондық құрылғыларымыз бар. Сол осындай құрылғылардың барлығы осындай, олар құрылғылардағы бөлек бөлек өтеміз біз. Келесі нелерде сабақтарда мен көрсетемін оны. Сендерге жаңағы суретін несін қандай құрылғылар екен. Жалпы біздің жаңағы бүгінгі тақырыбымыз автомобильдердің жай күйін тексеру әдістерінің бірі. Сол әдістерді пайдаланып біз осы қарапайым әдістерді пайдаланып біз техниканың жай күйін анықтауға болады деген осындай әдістер бар, қарапайым әдістер. Тереңірек қарайтын болсақ, ол біздің жаңағы қолданылатын құрылғылар, приборлар, соларды қолдану арқылы біздер ары қарата машинаның жай күйін анықтауға болады. Ал түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар, жауап сұрақ қойыңыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет.